Біз әлеуметтік желілерде қазір бәр жерде осы ұсыныспен шығамыз. Одан кейін азаматтар, немесе қоғамдық бір бірлестіктер, партиялар, немесе Қазақстан азаматтары өздерінің кандидатураларын да берсе болады, басқа кандидатураларды да берсе болады. Екінші этапта біз сол әлеуметтік желілерде дауыс беру арқылы, сондай бір сайлау арқылы сол министр кім көп дауыс жинайды, сол жаңағы осы біздің оппозициялық өкіметте министр болады.